Шымкенттегі инфрақұрылым және логистика мәселелері жедел шешуді қажет етеді. Мемлекет басшысының тапсырмасымен халықаралық сауда орталығын құру және батыс айналма жолын жандандыру негізгі міндет болуға тиіс. Аймаққа жұмыс сапарымен барған сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев актив жиынында осылай деді. Сонымен қатар президент жүктеген өзге де міндеттерді іске асыру жолдарын талқылады. Кеңейтілген жиын ашық сұхбат форматында өтті. Сенат төрағасы мемлекет басшысының әділетті Қазақстан құру, тұрғындардың әл-ауқатын көтеру жолындағы бастамасы туралы айтып, реформаларға тоқталды. Ал күн тәртібіндегі инфрақұрылым мен логистика мәселесін шешуге республикалық бюджеттен қолдау болатын жеткізді. Мұндай түйткілдер көбіне қаржылық мүмкіндікке келіп тірелетіні түсінікті. Сондықтан алдағы сессияда республика бюджетін қараған кезде осы мәселелерді назарға алып, сіздердің ұсыныстарыңызды ескеруге тырысамыз. Пәрменді әрі ықпалды парламент құру жолында мәслихат мәртебесі аса маңызды. Бұл ретте палата спикері өңірді дамытуда жергілікті депутаттардың ұсыныстары мен бастамасы маңызды рөл атқаруға тиіс екенін жеткізді. Тексеру комиссияларының аппараттары мәслихаттың құрамында еді. Сол жаңағы механизмді қайтарсақ, сонда мынау мемлекет басшысының айтылған тапсырмасын да орындайтын едік. Сенат төрағасы белсенді жастармен де кездесті. Мәулен Әшімбаев әр салада абыройлы еңбек етіп жүрген мамандарға ақыл кеңесін айтып, өз тәжірибесімен бөлісті. Сенат төрағасы расымен бәсекеге қабілетті жастардың қандай болатындығын қадап айтты. Одан бөлек болашақта трендте болатын тілдер туралы сөз болды. Сенат төрағасы жұмыс сапарында жеңіл өнеркәсіп саласындағы толық кластерлі тоқыма фабрикасына барды. Бір кездері өндірістік қуаты 40%-ке төмендеп, кейін мемлекеттік қолдау арқылы қайта жанданған кәсіпорынның ахуалымен танысты. Нұрсұлтан Мұхамеджан, 24 KZ, Шымкент.